Теміртау қаласында бой көтерген кәсіпорын жылына 150 мың шаршы метр газоблок дайындауға қауқарлы. Құрылысқа аса қажетті өнім шығаратын зауыт ашылу салтанатынан кейін жұмысын бастап кетті. Бағасы арзан жылу сақтағыш кірпіште недәуір жеңіл газоблоктар құрылыс саласына таптыра бермейтін бірегей өнімдердің бірі. Бұрындырақ көрші елдерден тасымалданатын газоблок енді біздің аймақта да шығарылатын болады. Астана күні қарсаңына жұмысын бастаған қаз газоблок кәсіпорнының ашылуына қатысқан аймақ басшысы Ерлан Қошанов зауыттың жұмысына сәттілік тіледі. Елбасымыз құрылыс саласы бүкіл экономикамыздың, отандық экономикамыздың дамуының үлкен қозғаушы күшіне айналу керек деген сөзі бар. Бүгін сол елбасының тапсырмасын нақты орындалуының тағы да бір көрінісін көріп отырмыз. Мен осы құрылысты салуға қатысқан азаматтардың барлығына үлкен рахметімді айтқым келеді. Жаңа кәсіпорынның акционерлерінің бірі белгілі саясаткер Болат Әбілов. Құрылтайшы теңдес жоқ қаз газоблок зауытының алғашқысы Қарағанды облысында ашылғанына қуанышты екенін жеткізді. Қарағанды өндіріс аймағы деп тегін айтылмаған. Соңғы жылдарда бұл өңірде көптеген ірі кәсіпорында жұмысын сәтті жүзеге асырып жатыр. Бүгін міне осы дәстүрдің жалғасы ретінде құрылыс материалдарын шығаратын қазгазоблок кәсіпорны ашылғалы отыр. Бұл бір адамның қолынан келетін шаруа емес. Бізге қолдау көрсеткен облыс әкімі мен басқа да тұлғаларға алғысымды айтамын. Ашылу салтанатының ресми рәсімінен соң Қарағанды облыс әкімі Ерлан Қошанов пен зауыттың бас акционері Болат Әбілов кәсіпорынды іске қосты. Айта кетейік, жалпы Қазақстан бойынша газоблок дайындайтын 6 зауыт қана жұмыс істейді. Ал Теміртауда ашылған бұл кәсіпорынның бір ерекшелігі қолданылатын барлық технологиялар соңғы үлгіде. Соның нәтижесінде газоблок жасауға қолданылатын топырақ құрамындағы кварц мөлшері 86%-ға жетіп отыр. Ал басқа өндіріс ошақтарындағы бұл көрсеткіш 50-55% ғана құрайды. Тиісінше шығарылған өнімдердің салмағы жеңіл, дыбыс шығармайтын жылу сақтағыштық қасиеттері артқан. Бағасы да шетел нарығынан әлде қайда төмен. Ал өндіріске қажетті шикізаттың барлығы жергілікті кәсіпорындардан сатылып алынатын болады. Первая пробная партия газоблока уже будет произведена сегодня. Міне бүгін зауытымыздың алғашқы тәжірибелік өнімін шығаратын боламыз. Жалпы зауыттың қуаты күніне 500 куб, жылына 15 мың куб өнім шығаралады. Алдымен біз Қарағанды өңірін құрылыс компанияларын қамтып, содан кейін ғана республика көлеміне шығу жоспары бар. Қазірдің өзінде ірі компаниялармен келісімшарт жасалып қойды. Енді зауыт толық күшіне кірсе, сауда нарығын түгелдей қамтимыз. Мереке қарсаңында ашылған бұл зауыт алғашқы өнімдерін шығаруды бүгіннен ақ бастап кетті. Құрылыс саласын теңдессіз өнімдермен қатар жергілікті 100 адамды жұмыспен қамтып отырған кәсіпорын алдағы уақытта толық қуатта жұмыс істеп республика нарығын толық қамтиды деп күтілуде. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.